Сәлем оқушылар, бүгін сіздермен ото ұсынған жаңа ақыл нұсқаның кезекті екінші бөлімін талдайтын боламыз. Бірінші бөлімді сіздер осының алдындағы сабақта көрген болатынсыздар. Ендеше кеттік. 21-ші сұрақ бойынша. Бір мезгілде екі заттың бір бағытта тасымалдану процесі. Яғни бұл жерде жасушаның мембранасы арқылы мынандай заттарды тасымалдайтын транслоказа немесе интегралды нәруыздар арқылы бір уақытта мысалға екі түрлі зат молекуласының екеуінің де бір бағытта либо мембрананың ішіне қарай немесе мембрананың сыртына қарай тасымалдану процесі, яғни екі зат өтіп жатқандықтан біз бұны симпорт деп атаймыз. Яғни симпорт екі заттың бір уақытта бір бағытта тасымалдануы. Антипорт, яғни екі түрлі заттың қарама-қарсы бағытта тасымалдануы. Яғни мембрана арқылы заттар бір мезгілде біреуі іштен сыртқа тасымалданса, екінші сырттан мембрананың ішіне қарай тасымалдану процесі. Унипорт ол жалғыз деген сөз. Яғни мембранадағы интегралды өткізгіш нәруыз арқылы бір ғана зат молекуласы мембрананың ішіне қарай немесе мембрананың сыртына қарай, яғни бір бағытта ғана тасымалданады екен. Ал апопласт дегеніміз бұл бір өсімдік жасушасынан екінші өсімдік жасушасына заттардың жасуша қабырғасы арқылы тасымалдану процесі. Соны апопласт деп атаймыз. Келесі, қос мембраналы органоид. Яғни екі мембранасы бар органоид, әрине ол бізде митохондрия және онымен қатар ядро және пластидтер. Бұлар бізде екі мембранасы бар органоидтар. Келесі эндоплазмалық тор, лизосома, ол екеуі де бір ғана мембраналы органоидтар, ал рибосоманың мембранасы болмайды, мембранасы жоқ. Сонымен қатар жасуша орталығы, микротүтікшелер, микрофиламенттер және аралық филаменттердің де ешқандай мембрана қабаты болмайды. Келесі сұрақ. Анаэробты жаттығу түрі. Яғни бұл оттекті оттексіз тыныс алуға байланысты ағзада оттекті және оттексіз жаттығу түрлері болады екен. Бізде анаэробты дейді, яғни оттексіз, оттек тапшылығы біздің ағзамызға бірден сезілетін жаттығу түрін біз анаэробты дейміз. Екінші аэробты спорт түрлері деген сөз, яғни оттектің тапшылығы ағзаға бірден білінбейді, жайлап біртіндеп білінетін байқалатын болса, ол аэробты. Сонда мына жерде анаэробты спорт түрлеріне жатады бізде спринт, яғни белгілі бір қашықтыққа, алыс қашықтыққа немесе жақын қашықтыққа жүгіру, ядро лақтыру деген сияқты жаттығу түрлері, бұл бізде анаэробты спорт түрлері. Қалған футбол, теннис ойнау, велоспорт, велосипед тебу, бұлардың барлығы аэробты спорт түрлері деп қысқартып жазып қоямын. Келесі, жапырақ жасушасында кездесетін жасыл түсті пигмент, оның аты да айтып тұр, әрине ол хлорофиль пигменті. Осы хлорофильдің көмегімен бізде күн сәулесінің барлық жарығы осы хлорофильдің ішінде жинақталады да, нәтижесінде олар қозу арқылы фотосинтез процесі жүзеге асады. Негізінен хлорофильдің жоғары саттағы өсімдіктерде 10-нан астам түрі бар. Көбінесе біз айналамызда көріп жүрген өсімдіктерде хлорофильдің А және Б деген түрлері кездеседі. Келесі сұрақ. Шашақ тамырлы дара жарнақты өсімдіктер. Біз білеміз, жалпы тұқым жарнағына байланысты өсімдіктердің екі түрі бар, дара жарнақты және қос жарнақты. Дара жарнақтылардың көпшілігінің тамыры шашақ тамыр болады, қос жарнақтылардың кіндік тамыр. Шашақ тамыр дегеніміз, яғни негізгі өскінге негізгі тамыры анық көрінбеген, байқалмайтын негізгі тамыр мен жанама тамырлары осылай біркелкі шашылып орналасатын тамырлар жатады. Оның жауабы бізде сарымсақ. Яғни сарымсақ, немесе пияз. Сосын бұл топқа тағы кім жатқызамыз? Асыл тұқымдас өсімдіктердің кейбір түрлері, сарымсақтарды айттық, бидайды айттық, орхидея, пальманың кейбір түрлері, бәйшешек деген сияқты осы өсімдіктердің барлығы дара жарнақты өсімдіктер. Бірақ олар дара жарнақты болса да барлығының тамыры шашақты болып келе бермейді. Яғни біз білетін пияз бен сарымсақ екеуінің тамыры шашақ тамырлы болады. Қалған асқабақ, бұршақ, қарбыз ол бізде қос жарнақты өсімдіктер. Келесі, Енді біз сіздермен контекстік тапсырмаларға негізделген
тест тапсырмаларын орындайтын боламыз. Тақырып эндокриндік жүйе бойынша берілген. Эндокринді жүйе ішкі секреция бездерінен тұрады. Бұл бездердің сөл бөлетін өзектері болмайды, секрециясын тікелей қанға бөледі. Ішкі секреция бездері гормондар түзеді. Гормондар ағзаның мүшелері мен мүшелер жүйесінің қызметін реттейтін биологиялық белсенді заттар. Және мында сіздерге сурет берілген, яғни осы сурет пен текстің аясында берілетін функционалдық сауаттылыққа негізделген тапсырмалар. Давайте бірінші тапсырманы оқиық, қараңыздар. Серік туралы айтып жатыр. Серік ағзасындағы қол, аяқ, бет сүйектері ерекше ұзарып өсіп кеткендігін байқаған. Сөйтеді, ол дәрігердің көмегіне жүгінеді. Эндокринолог дәрігер тексеру барысында гипофиз безі гормондарының гиперфункциясын анықтаған. Яғни гипофиздан бөлінетін гормон мөлшерден тыс көп бөлініп кеткен. Сол себептен серіктің аяқ, қол, бет сүйектері нормадан тыс ұзарып өсіп кеткен. Айтады бізде, дәрігер анықтаған ауру түрі. Яғни гипофиз гормоны шамадан тыс көп бөлініп кеткен кезде, яғни гиперфункция кезінде адамда екі түрлі ауру бар. Алыптылық немесе акромегалия деп атаймыз. Міне мынау акромегалия, және өтір қойып жазып қоямын, алыптылық. Акромегалия дегеніміз мынау сұрақтарда беріліп тұр ғой. Адамның жеке дене бөліктері ұзарып өсіп кетеді. Например, қол, аяқ, бет сүйектері деген сияқты жеке дене бөліктері ұзарып өсіп кетсе, оны акромегалия деп атайды. Егер адамның тұтас ағзасы, қол, аяқ, бас сүйек бәрі бірге ұзарып өсіп кететін болса, біз оны алыптылық дейміз. Екеуі де негізі гиперфункция әсерінен пайда болады. Келесі, ергежейлілік. Ергежейлілік ол керісінше гипофиз гормоны, соматотропин ғой, өсу гормоны. Сол дұрыс бөлінбеген кезде кішкентай балалардың жалпы бойлары өспей ергежейлі болып қалып қояды, немесе карликовый дейміз ғой. Солай қалып қояды. Бұл именно гормон әсерінен болатын ергежейлілік. Анау тұқым қуалайтын ергежейлік туралы айтып тұрған жоқ бұл жерде. Жақсы. Миксидема кретинизм бұл қалқанша безінен болатын ауру түрлеріне байланысты айтылған. Екінші сұрақ бұл да А деңгейін тапсырмасы. Бізде сурет бойынша сұрап тұр. 5 және де 6 деген сандармен көрсетілген бездер. 5 санмен берілген, бұл кеудеде кеңірдектің төменгі тұсында орналасқан, бұл бізде тимус деп аталады. Немесе айырша без дейміз. 6 деген номермен берілген, екі бүйректің үстінде тұрған без, яғни бүйрек үсті безі. Яғни дұрыс жауап бізде Д деген жауап болады екен. Келесі, үшінші сұрақ бұл В деңгейін тапсырмасы. Оқушылар жалпы контексттік тапсырманың бастапқы екі сұрағы А деңгейлі, одан кейінгі екі сұрақ В деңгейлі, және үшінші сұрақ ол С деңгейлі тапсырмалар болады. В деңгейлі үшінші сұрағы. Ермектің мектептен үйге қайтар жолы өте ұзақ екен. Үйге қайтар жолда оны қабаған ит артынан қуалаған. Сасқалақтаған ермек бұрын өте алмай жүрген шарбақтан қорыққаннан қалай секіріп кеткенін білмей қалады. Ермекке сол кезде қосымша күш берген қандай гормон? Ермек тіпті білмей қалды, ол қорқып жүгіргеннен алдында тұрған қоршаудан қалай секіріп өтіп кеткенін білмей қалды. Яғни ермекке осыншама өзгеріс күш берген гормон, әрине ол адреналин гормоны балалар. Адреналин ол бізде бүйрек үсті безінің ішкі мыйлы қабатынан, мына бүйрек үсті 6 деген номермен берілген. Осы бүйрек үсті безінің мыйлы қабатынан бөлінетін гормон. Адреналиннің ерекшелігі ол қан қысымын арттырады, қан тамырлардың ағу жылдамдығын, бұлшықеттің жиырылуын, тыныс алу процесін арттырады. Нәтижесінде ағзаға, адамға эмоция беретін, көңіл күй беретін, көңіл күйдің өзгеруіне алып келетін гормон. Осы адреналин деп аталады. Келесі төртінші В деңгейлі сұрақ болды. Суретте 4 деген санмен көрсетілген безден бөлінетін гормонның өз бөлінуінен болатын белгілер дейді. Яғни 4 деген номермен берілген, ол бізде қалқанша. Қалқанша безі мойынның дәл алдыңғы бөлігінде орналасқан, тұяқтың ізіне ұқсас, осылай келген без ғой. Айтады, осы қалқанша безінен бөлінетін гормонның аз бөлінуінен, яғни гипофункциясынан дейді. Бұл қалқанша безінен бөлінетін гормон тироксин деп аталады. Тироксиннің егер гормоны көп бөлініп кетсе, яғни гипер функциясы болса, онда Базедов деген ауру пайда болады. Базедов ауру, яғни көздің шарасынан сыртқа қарай қатты үлкен болып шығып кетуі, бұлшықеттерінің әлсіздігінен. Тироксиннің жетіспеушілігінен 3 түрлі ауру бар. Кретинизм, миксидема,
деген ауру түрі бар, және ересек ағзаларда жалпы тамақпен, күнделікті сумен йодтың жетіспеушілігінен болатын яғни зоб ауру, немесе эндемиялық зоб дейміз, мында зоб деп жазып қояйын. Яғни бізге осы үш аурудың біреуінің сипаттамасын табу керекпіз ona жақтан. А вариантты айтады. Ұйқысы қашады, мида кальций көп жинақталады. Бұл қалқанша маңы безі бойынша айтып тұр. Яғни парат гормонның қызметі бойынша. Көкбауыр кішірейіп, антидене түзілмейді. Бұл иммунитет туралы айтып тұр, яғни бұл тимус туралы айтып тұр. С жауабында адамның саусағы, аяқ және бет сүйектері ұзарып өсіп кетеді. Бұл яғни гипофиздің соматотропин деген гормоны туралы айтып тұр. Және Д деген жауап бізде дұрыс жауап. Адам семіреді, үнемі тоңады, ұйқысы келе береді. Бұл миксидема деген аурудың белгісі. Миксидема деген ауру қалқанша безі гормоны тироксиннің гипо, яғни аз бөлінуі салдарынан пайда болатын ауру. Көбінесе ересек ағзаларда. Ісіну, қалыптан тыс ісіну, семіру, ұйқының қашуы, тәбеттің болмауы деген сияқты белгілермен байқалады. Келесі контекстік соңғы сұрақ С деңгейлі. Ұйқы безінен басқа барлық ішкі секреция бездерінің қызметін реттейтін без орналасатын аймақ дейді. Біз бірінші біліп алайық, ұйқы безінен басқа барлық ішкі секреция безін басқаратын ол бізде гипофиз деген гормон. Бұл гипофиз гормоны бізде қайда орналасқан? Ол аралық мидың астыңғы жағында. Міне, аралық мидың астыңғы жағында орналасқан без екен. Яғни осымен бізде контексттік тапсырма аяқталды да, біз келесі сәйкестендіру тапсырмаларына өтеміз. Ал қараңыздар. Митохондрия мембраналарының қызметтерімен сәйкестендіріңіз дейді. Ал қараңыздар. Митохондрияның мембранасы беріліп тұр бізде, сыртқы мембрана беріліп тұр және ішкі мембраналары беріліп тұр екен. Бірінші сыртқы мембранасынан бастайық. Жауаптары: грана түзу, май қышқылдарының тотығуын жүзеге асырады. Мұнда нумерациялап қоя салайын, қараңыздар. Сыртқы мембрананың қызметі әрине ол органоидтың сыртынан қаптап қорғайды да, оны цитоплазмадан оқшаулайды. Яғни мына жауап А жауабына келеді. Ішкі мембрана. Митохондрияның ішкі мембранасында электрон тасымалдау тізбегі, тыныс алу процесі жүзеге асыратын Кребс циклы жүреді. Яғни міне ішкі мембрана мынаған келеді екен. Яғни біз сәйкестендіріп алдық. Келесі, бөліп шығару өнімдерін химиялық қасиетімен сәйкестендірейік. Зәр қышқылын беріп тұр және аммиакты беріп тұр. Зәр қышқылы ол кристалды ақшыл түске ие зат. Яғни мына біріншінің жауабы бізде А, яғни зәр қышқылы кристалды қатты зат. Аммиак мынау екіншіге келеді. Яғни ол өткір иісті сұйықтық, өте сұйық, улы, өткір иісті болады екен. Қалған жауаптар бұл вариантқа келмейді. Келесі, үшінші сәйкестендіру сұрағы: адамның тіс құрылысын сипаттамасымен сәйкестендіріңіз дейді. Тістің түбірі берілген және тіс қаптамасы берілген екен. Енді қараңыздар, тіс қаптамасы дегеніміз не ол? Тіс қаптамасы ол как коронка сияқты ғой, коронка сияқты. Яғни бұл мынау тістен, қызыл еттен шығып тұрған тіс бөлігін біз тіс қаптамасы деп атаймыз. А тіс түбірі дегеніміз анау тамыр деген сияқты ғой. Ол тістердің арнайы ұяшығына бекінген бөлігі, оны біз тістің түбірі деп атаймыз. Яғни болды осы екі жауап. А тістің жұмсақ ұлпасы ол пульпа деп аталады. Пульпа. Тығыз сүйек ұлпасынан түзілген, ол сүйектің дентин деген қабаты. Дентин деп жазып қоям. Болды. Келесі. Аралас бездерді гормондарымен сәйкестендірейік. Ұйқы безі и жыныс безін беріп тұр. Ұйқы безінің гормоны әрине инсулин болады. Жыныс безі аталық жыныс гормоны тестостерон берілген екен. Парат гормон бұл қалқанша маңы безінен бөлінеді. Тимазин бұл тимустан бөлінеді. Тимус яғни айырша безден. Келесі. Аналық жыныс мүшелерін құрылыс ерекшеліктерімен сәйкестендірейік. Жатыр түтігі және жатыр беріліп тұр. Ал қараңыздар. Жатыр түтігі. Жатыр түтігі дегеніміз, ол жатыр түтігінің ерекшелігі аталық пен аналық жыныс жасушасының қосылатын жер емес па? Ал аталық пен аналықтың қосылуын біз ұрықтану дейміз. Яғни жатыр түтігі міне мынау ұрықтану жүретін жып мүше, өйткені жатырдың екі түтігі болады. Жатыр өзінандай алмұрт пішінді мүше ғой, оның екі шетінен андай түтігі болады. Нәрде бездері болады. Келесі жатыр. Жатыр ол
жамбас қуысында орналасқан алмұрт пішінді бұлшықетті мүше. Яғни міне В жауабына келеді. Осы екі жауап. Жақсы. Келесі. Енді көп жауаптық тест тапсырмаларына келдік. Бірінші, қорғаныш қызметін атқаратын нәруыздар, яғни ағзаны қорғау қызметін атқаратын нәруыздар. Ол бізде фибриноген, бұл яғни қанның ұю процесін жүзеге асыратын болады. Және антидене, ағзаны бөгде заттардан қорғай отырып, иммунитет түзуге қатысады. Осы екеуін біз қорғаныш қызмет атқаратын нәруыздар дейміз. Миозин актин бұл жиырылғыш қызмет атқаратын нәруыздар. Гемоглобин бұл тасымалдау қызметін атқаратын нәруызға жатады екен. Келесі, суретте құлпынайлардың будандасуынан F2-де пайда болған гетерозиготалы ұрпақтардың генотипі мен кездесу жиілігін анықтаңыз дейді. Гетерозиготалы. Жалпы мына жерде құлпынайлардың көбею процесі, байқасаңыздар, толымсыз доминанттылық бойынша жүзеге асып тұр, яғни Мендель заңына бағынбайды. Яғни бұл есептің бастапқыдан есептің шығару жолымен көрсетейін. Яғни бұл жерде қызыл түсті құлпынай мен ақ түсті құлпынайды беріп тұр. Қызыл түсті құлпынай әрине доминантты белгі, яғни доминантты гомозиготалы болады. Ақ түсті құлпынай ол рецессивті, яғни гомозиготалы рецессивті А болады. Екеуін қосамызда гамета ретінде мына жерден бір А шығады. Мына екеуінен ортақ кішкентай рецессивті А шығады. Сөйтіп біз F1-ді табамыз. Мына F1-ді тауып тұрмыз. F1 бізде гетерозиготалы 100%, бірақ түсі не қызыл емес, не ақ емес, екеуінің де қосындысы қосылған қызғылт түске ие құлпынай шығады. Қызғылт түсті. Яғни жалпы құлпынайлардың көбеюі бұл толымсыз доминанттылық заңына бағынады. Яғни доминантты белгі өзінің қасиетін толық көрсете алмады. Мынау рецессивті белгіні толық баса алмады. Толық көрсете алмады, сол себептен екеуінің де белгісі бірге жарыққа шығып, қызғылт түсті болып шығады бірінші ұрпақ 100% бірдей болып. Сөйтіп не істейді? Осы бірінші ұрпақты өзара будандастырып көреді. Яғни гетерозиготалы ағзаны гетерозиготалы ағзамен будандастырады. Сонда F2-де қандай ұрпақ пайда болады? Мына аны мынамен қосамыз. Мынау гомозиготалы, мына жерде гетерозиготалы, рецессивті амен мынаны қосамыз, гетерозиготалы, екі рецессивтіні қосамыз. Жалпы 4 ұрпақ пайда болды. 100-ді 4-ке бөлсек, 100-ді 4-ке бөлгенде уже каждыйында 25% бар деген сөз. Каждыйында. Бізге айтады, F2-де дейді, гетерозиготалы болған ұрпақтардың генотипін и кездесу жиілігін табу керекпіз. Гетерозиготалы мынау бізде. Үлкен А, кішкентай А. Үлкен А, кішкентай Адан негізінен мына екеуі міне. Қызғылт түсті құлпынай шығады, яғни 25-ке 25-ті қоссақ 50%, яғни бұлардың кездесу жиілігі 50% болып тұр. Именно гетерозиготаны сұрап тұр. Ал генотипі дегеніміз, яғни мынау қызғылт түсті құлпынайдың жазылуы. Ол гетерозиготалы деген сөз ғой. Міне мынау болады. Яғни жауабы осы екеуі болады. Д және Е варианты. Түсіндік қой? Келесі. Есту жолының қызметтері дейді. Бұл құлақты айтып тұр. Жалпы құлақ 3 бөлімнен тұрады, білеміз. Сыртқы құлақ, ортаңғы құлақ қабаты және ішкі құлақ бөлігі. Есту жолы бұл бізде құлақтың ішіндегі сыртқы естуге қатысатын дыбыс жолы бар ғой, немесе есту жолы дейміз. Сол сыртқы есту дыбыс жолы туралы айтып тұр. Оның қызметі қандай? Оның қызметі біріншіден ол құлық түзуге қатысады. Екіншіден, ол сол құлық арқылы құлаққа ішке қарай кірейін деп тұрған зиянды микробтарды ұстап қалу қызметін атқарады. Және ол құлақтың ішкі бөлігін қорғау қызметтерін атқарады. Яғни осы 3 қызмет, мынау сыртқы дыбыс жолы немесе сыртқы есту жолы, осы қызметтері осы 3 жауап келеді. Енді дыбысты балғашыққа өткізеді. Дыбысты балғашыққа өткізеді қалай? Бізде дыбыс толқындары барып, дабыл жарғағын тітіркендіреді ғой. Сосын дабыл жарғағы арқылы, дабыл жарғағынан ол балғашыққа өтеді. Есту толқындары. Сосын балғашықтан төстік, одан үзеңгіге, үзеңгіден ол ішкі құлаққа қарай өтіп кетеді. Ол денедегі сұйықтықтың қозғалысы, жоқ, бұл жауап жатпайды. Есту рецепторларын тітіркендіреді, жоқ, бұл жауап та келмейді екен. Яғни бастапқы көрсеткен 3 жауап болады. Келесі 39-шы сұрақ. Бұлшықет нәруыздары, яғни бұлшықеттің құрамында кездесетін нәруыздар, яғни жиырылу, жазылу қызметін атқаратын. Ол біз білетін миозин.
және актин. Сосын және ең соңғы 40-шы сұрақ, мына суреттегі берілген ретті полимерлер түзетін заттар дейді. Яғни ретті полимерлерді табыңыз деген сөз. Ретті полимер дегеніміз бірнеше мономерден тұратын полимерлер ғой. Барлығының құрамы бірдей мономердің бірнеше бөлімдерінен, бірнеше санынан тұрады деген сөз. Мысалға мына крахмалдың құрамында глюкоза, мысалы 500 ба, 500-дің 500-де глюкозаның қалдығынан тұрады деген сияқты. Түсіндік қой, яғни ол бір түсті моншақтардың тізбегі сияқты ғой, соны біз ретті полимер дейміз. Яғни крахмал, целлюлозалар жатады. Дезоксирибонуклеин қышқылы бұл ретсіз полимер, ретсіз. Өйткені кез келген ДНК-ның, РНК-ның құрамында 4 түрлі нуклеотид бар ғой, ол 4-еуі ауысып келіп тұрады ғой, аденин, гуанин, тимин, цитозин деген сияқты. Нәруыздар да ретсіз, өйткені адам ағзасында бүгінгі таңда белгілі 20 амин қышқылы бар. Осы 20 амин қышқылының әртүрлі комбинацияда ауысып келуі нәтижесінен нәруыздар түзіледі. Бейорганикалық заттардың қатысы жоқ, рибонуклеин қышқылы ол тура ДНК сияқты, ол да ретсіз полимерге жатады екен. Жалпы оқушылар, осымен біз ото ұсынған ақылы тест нұсқасының екінші бөлімін аяқтадық. Жалпы сіздермен толық бір нұсқаны 2 сабақта бөліп қарастырдық. Сабақ сіздерге ұнады деп ойлаймын. Міндетті түрде каналға тіркелейік, лайк басайық және достарымызбен бөлісейік. Өйткені осындай тест, нұсқа талдау бізде апта сайын күнара шығып тұратын болады.